Ал Семейге қарасты Шүлбі су электр станциясында құрылыс жүріп жатыр. Қазірде мұнда индустрия және жаңа технологиялар министрлігімен келісілген бірнеше жоба іске асуда. Тек соңғы 2 жылға жоспарланған шараларға министрліктің тарапынан 1,3 миллиард теңгеден астам инвестиция құйылды. Қаржы игерілу үстінде. Станция қолданыстағы агрегаттар есебінен 702 мегаватт электр қуатын өндіреді. Болашақта бұл көрсеткішті ұлғайту көзделіп отыр. Жалпы биылғы жылға жоспарланған 3 негізгі жоба бар. Шүлбі су электр станциясындағы басты құрылғыларды алмастыру арқылы негізгі және қосалқы құрылғылардың жұмысын жақсарту міндеті тұр. Ал гидроагрегаттарды тексеру жүйесін жаңарту қондырғылардың тозуын уақытында қадағалап, апатты жағдайлардың алдын алуға мүмкіндік береді. Жобаның аясында сондай-ақ көлік алаңын салу қарастырылған. Бұл орын қазіргі заманғы қондырғылармен жарақтандырылмақ. С точки зрения эксплуатации будем говорить о некоем қолдану жағынан қарасақ станция толығымен жаңаланады. Десе де бұл жағдай мекеменің қазірде бекітілген стандарттарға жауап бермейтіндігін білдірмейді. Бізде қадағалаушы органдар көп. Олар құрылыс аяқталғанда өзінің бағасын беріп шешім шығарады.